Бұл ішінде брейнроттары бар сиырстастанды база. Нако екеуміз осы базалардың ішінде не бар екенін бірге көрдік. Досым, сен де барлығын бірге көргің келіп тұр. Ендеше, осы видеоның соңына дейін көріп, лайк басуды ұмытпа. Құрметті досым, сен менің видеоларымды арнама тіркелмей көреді екенсің. Мен оны өте жақсы біліп отырмын. Демек, саған 3 секунд уақыт беремін. 1, 2, 3. Чё там, досым, бауырым, тіркелдің ба арнаға? Тіркелдің ба? Ендеше, саған көп рахмет, досым. Ал біз бастаймыз. Ё-моё, Нако, біз қайға келдік, ей? Қаяқтамыз біз? Білмеймін, Тимур, біз қайдамыз? Үш-ақ база тұр ғой мына жерде. Сен, менікі. Иә. Мынау мына жерде ешкім жоқ екен, жарайды. Ананы қара, Біздің Нако. базамыз неге бір ақ этаж болып қалған? Ана жоғарыдан қара, көрдің ба ананы? Анау не, анау үлкен ғимарат тұр. Дәу. Қай жақта? Жоғарыға қара. А, мына жақта Укради брейнрот ойынының картасы. Кеттік, мына қара жолға кіріп көреміз ба? Көреміз ба? Ештеңе жоқ шығар, иә? Бізді Көреміз? ойыншылар сатып алмай ма екен? Ба? Білмеймін. Так, кеттік ал. Бір, екі, үш. Е, Мә, саған, не мынау? Құпия базалар ма, немене бәле? Мынаны қара, кнопкасына қара. Мынаны Иә, қара. құпия базалар сияқты. А, Тимур, бұл мен түсіндім бұл не екенін. Мына жақтағы базалар менікі, ал мына жақтағы базалар сенікі шығар. Может. А, еще мен тағы да түсіндім. Біз осы базаларды сатып алып, жарысатын шығармыз, қайсымызда мықты брейнроттар шығады екен. Өте дұрыс айтасың негізі ше. Давайте ашып көрсек, қалай қарайсың? Может, сен бірінші аш, сосын мен бірінші ашамын. А, кеттік, мен бірінші ашайын онда. Көрейік ал. Ашыла ма Мен өзі? базамды ашып жатырмын, иә. Е, ма, жер кіріп кетті Мә, ғой. мынаны қара. Былай. Менде Аяз атаның базасы. Е, Аяз ата, е, ма. Қара, мына жерде «Санта база» деп жазылып тұр. Бұл Аяз атаның базасы. Ема. Ішін ашып көреміз бе? Менде мықты брейнроттар бар шығар ішінде. Ема, мына көрсе, че-то сен ұтып кететін сияқтысың че-то ше. Ә, есігін ашып жатырмын. Ема. Мына жақта қара, Фриго ниндзя дейтін брейнрот бар. Жоп, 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 сахур бар, есок секолах, дул, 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 пакрамат мамат бар. И мына жақта капучино колонино, кетупат кепат бар. 35 миллион береді секундта. Мен ұтқан сияқтымын мына бірінші раундта, Тимур. Конкретно Самито, Матео, Крупук, Паги Паги дейтін өте мықты брейнроттар бар ғой. Мынадан кейін мен ашқым келмей қалды ғой, Нако. Қалай болады екен бұлар? Иә, бірінші раундты мен ұтып кеткен сияқтымын. Менде өте мықты, көп ақша беретін брейнроттар бар. Өзіңе қатты уверенсің ау деймін че-то ше. Мен әлі ашқан жоқпын ғой. Иә. Ашайын ба? Ашып қара, ашып қара. Болды. Бірақ менің брейнроттарым мықты сияқты енді, менікі жаңа жылдық брейнроттар ғой. Көреміз ал. Менікіне қара, қандай, айтшы, қандай? Сенікі Мынау ведьманың брейнроттары. Е, дәл солай. Мынаған қара, артына қара. Мынау қандай брейнрот, айтшы ал, мынау қандай брейнрот мынау? Бұл зомби тралала дейтін брейнрот, бұны білемін. Е. Сенің базаңда, Тимур, Хэллоуиннің брейнроты Лакаса Бу болуы мүмкін, өте көп ақша береді Ема. секундына. Нако, мынау не, мынау не, мынау не деп ойлайсың? Мынау қандай брейнрот? Мынандай аураны бірінші рет көріп тұрмын мен. Ема, сап сары еще, иә? Иә. Ё-моё, ал кеттік, ал, ашамын ал. Кән, базаңды ашшы, кән. Мен қарамаймын, сен қара, өзің айтасың. Қарап. Қалай, нормально ма, Нако? Сенің базаң енді, екеуміз базамызды ауысайық, Тимур. Ой, жоқ, сен ұтылдым деп мойындап тұрсың ғой жүзіңмен. Сенде екі танктан келе танк бар ғой сен, мититера, Е, бичиклетера қарасай. бар, мариачи коразони бар. Мәссаған, сенің базаң да мықты ғой, Тимур. Ол жарайды ғой, қарасай, мынау мынау 33 миллион, 33 миллион 526 миллион. Демек, менде сенен, короче, біз бірде нөл болдық, сен ұтылдың, короче. Иә, бірінші раундты сен ұтып кеттің. Ой, е, жарайды енді, саған да бір шанс бар шығар, может, ұтып кететін шығарсың ал. Иә, қазір мен ұтып кететін шығармын. Мен өзім келесі базамды ашайын ба? Давай, давай, аш, көрейік, смело аш. Иә, ашып жатырмын. Е, мынау не? Мәссаған. Е, крокодил. Мынаны қара. Ой. Үстінде Крокодил не істейді, шайып кеткен емес, акула ғой мынау. Оркаледон ғой мынау, оркаледон. Менің базамда кілең балық брейнроттар бар ма сонда? Сондай болып тұр ғой, ема. Мына жерде қара, тралаледон бар. Менің базамда эвелидон болуы мүмкін, оркаледон болуы мүмкін, кілең мықты брейнроттар. Мен ұтқан сияқтымын осы раундта, қара. Қара, Жоқ, менің 50, базамда 100, брейнрот 450, кодтар. 650, 500, ой би, Нако. О, Не мынаны мынау? Қарасай, менде Ой. тралаледон бар ғой. Сенде бұндай брейнрот шықпай қалса ше? Сенде А? кілең нубини пиццанини болса ше? Қарасай, сенің базаң сырты сары болып тұр ғой, нубини пиццанинидің сырты болып тұр ғой сенің базаң. Ема, Нако, Нако, қарасай сен оны. Менде тек 30, жарайды, 30 миллиондық бір зат, бір брейнротың ғана бар екен да, ал менде екі үшеу шығатын шығар, қаяқтан білесің? Жоқ, сенің базаңда кілең нубини пиццанини шығатын шығар. Қарасай, сенің Жарайды, базаң сап жарайды, сары жарайды. нубини пиццанини сияқты база ғой. Көрейік ал, көрейік, айтқаның болсын ал. Че там? Тако база. Тако А, ғой. Сенде чихуахуа брейнроттары. Бұл раундта мен жеңдім ғой, сенде тек чихуахуа брейнроттары. Ева, достар, көрдіңдер ма, ол Наку өзіне қатты уверен болып тұр ғой ше, ұтамын дегеніне ше. Жарайды, енді ашайық. Ал балаға шанс беремін ба дедім. Жарайды, ал көр, ал қалай, ал. Куэсадила Мынаған қарасай, мынаған крокодила. қарасай. Мынау не, мынау не, айтшы? 150 миллион. Че там? Бургуну анфред. Болмайды мынау. Че там, қайтасың ба осы жерден или аша берейін ба? Болмайды мынау. Мына жақта екі такурита бар. Мәссаған, сенің базаң мықты ғой. Ако, бұл жерде айтайын ба, адамның бір жері жеңіл болу керек та. Демек, сенің бір жерің ауыр деген сөз ғой, в общем, түсіндің ғой, Нако, иә, білесің ғой. Сенің бір жерің жеңіл болса, онда мына лаки блокты ашып, өте мықты брейнрот түсіріп алшы. Ал көрейік, ал ема. Ха-ха, сен бір жерің ауыр, қара, гаттито такото дейтін жаман жаман Ё-моё, брейнрот түсті достар. саған. Мені ұятқа қалдырды мына база мені. Ё-моё, достар, бүйтіп айыру керек қой бүйтіп, короче. Тимур, Ей, ол мен жарайды мен ғой. жаңа саған айттым ғой, сенің базаң Нубини Пиццанини базасы шығар деп. Иә. Сенің базаң сары деп айттым ғой. Иә. А Иә. бұнан қара, менің де базам сырты сары болып тұр. Иә, может, сенікі нақты енді Нубини Пиццанини базасы ғой. Мен саған точно 100% айтамын саған ше. Ашып көр, көресің, айтамын. Сенде тако базасы шықса, онда Нубини Пиццанинидің базасы қалды ма сары? Дәл солай ғой, ашшы, көрейік. Тө, базамды ашып қарайын. Так, мына үстінде тұрайын, ең бірінші болып көрейін. А, жоқ. Ей. Мынаны қара, менде чиклетера бичиклетераның базасы. Бұл жақта Ема, Нако, сен уже мықты болды, брейнроттар алдың болуы ау деймін. мүмкін, Тимур. Алдың Иә, ау деймін мықты что-то. брейнроттар болуы мүмкін. Так, ішін ашып қарайын. Так, жан жақтарында аурасы жоқ па екен? Ештеңе жоқ. Жан Ештеңе жоқ. жақтарында аурасы көрінбейді, бірақ мықты брейнроттар шығар. Ал аша. Так, ашам. Ема, 3,5, Мынаны 4 миллион, қара. 7 миллион, 20 миллион, 20 миллион, 12 миллион. 5 миллион. Мына жақта енді мына үш брейнрот нубский брейнрот екен, бірақ басқа брейнроттар менде мықты брейнрот қой. Мынаны қарасай, 20 миллион секундына беретін брейнрот бар менде. Ё-моё, Нако, базар жоқ е. Еще стенасында қарасай сен деген, ойбой, чеклетер деп қой. Иә, менің базам әдемі ғой, қара. Стенасында осындай суреті тұр. Сенің базаң бірақ ұзын база екен, Тимур. Ал саған енді бір интрига жасайын да, Нако. Ал ойлашы, ішінде не бар деп ойлайсың? Ойланып көрші өзің. Сенікінің ішінде бір үлкен ұзын Нубини Пиццанини жатқан шығар. Ойбой, ондай емес шығар енді, чисто Нубини Пиццаниден шыға алмай қалдың ғой, бауырым. Үлкен енді қара, үлкен база, может, ішінде бір үлкен бір брейнрот жатқан шығар, дәу, қымбат. Тимур, мына жаққа келші, Тимур. Кәні, кәні, қай жерге? Мына жерді қара, мен бірдеңе көріп тұрмын, қызыл брейнроттың денесі шығып тұр сыртқа. Ема, анау неге ұқсайды, андай клубника в шоколаде, сондай ғой деймін че-то, иә, ондай емес Ә, пе? Жоқ, стробери элефанто бұндай болмайтын еді ғой. Ё-моё, че-то маған да қызық болып тұр. А не істеймін, Е, аша сенің аламыз ба? базаңды ашып көрейік, сенің базаңды ашып көрейік. Нако, сен артына тығыл, мен саған сосын барып келесің өзің. Мен өзім базамда тұрамын, өзім Чиклетера дейтін өте мықты базамда тұрамын. Болды, болды, қара, кетті, ашып жатырмын, қара, қалай? Қарай берейін ба артқа? Қарай бер, қара, қара. Сенде 67 базасы. Че там, осы жерден қайта бересің ба, айтшы, или Жоқ, ашпай жоқ, қояйын жоқ, ба? сенде бұл сырты өтірік болуы мүмкін, кәдімгі Пиццанини болуы мүмкін ішінде. А, базаны ашшы ішін. Ал ашайық, ал. Осы 67 брейнроттары. 22 миллион ғой еще бәрі, бауырым, 22 миллион. Бәрі 22 миллионнан береді, кілең лос 67 болмайды ғой мынау. Мына базаларды ашшы, кән, кішкентай екі шетінде екі база тұр ғой. Бұл жерде енді Нубини Пиццанини бар, мен көрдім бағана. Ну, қалай көрдің сен? Мен читермін ғой. Көруге болмайды ғой. Кән, ішін ашшы, кән, көрейік. Че там? Бұл жақта да О, лос 67 брейнроттары болмайды ғой мынау. Е, просто сенің бір жерің ауыр, Нако, мен саған мойындашы, болды ғой енді, бір жерің ауыр сенің ғой. Жоқ. Нако, Мына жақта да ауыр лос 67 брейнроттары. Сенде тек лос 67 брейнроттары бар ғой. Крышаға қарап айтсаң, Нако, 67 деп тұр ғой да того деген. Үстінде де лос 67 брейнроттары тұр ғой сенде. Ал, Нако. Мен базамды ашайын онда. Ашпай ақ қоясың ау деймін. Жоқ, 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 ең соңғы раундта мен жеңемін, өйткені менде мынау өте мықты брейнрот шығуы мүмкін. Давай көрейік, ал ашайық, аш, аш, аш. Жасыл база ашам қазір, қара, менде өте Ей! Мәссаған! Ема! Менде строубери элефанто базасы. Менің базамда строубери элефантолар көп сияқты. Мына жаққа кел, Тимур, мына жаққа кел, қара, мен строубери элефантоның құйрықтарын көріп тұрмын. Менде Мына базамда клубника в екі шоколаде. строубери элефанто бар. Ё. Ё-моё, потолок мынау, Нако. Ұтылдым. Көрдің бе, Мен, менде болды, мен strawberry ұтылдым, базасы. че-то ұтылған Мен сияқтымын. базамды ашайын. Менде екі strawberry элефанто секундына 350 миллион береді. Мына жақта кокофанто элефанто, мына жақта элефанто фриго, мына жақта строберри фламенджели и мына жақта тағы да элефанто фриго дейтін брейнрот. Мынаның бәрі нубский брейнроттар, бірақ менде екі строберри элефанто бар. Және мына жақта нубини пиццанини тұр ғой, строберри элефантоның Е, отыр, мутациясымен. Базар жоқ. Иә, мынау. Ё-моё, Нако, сенде ана жерде Иә, қанша болды? Өте мықты базам ғой. 350 миллион, 350 миллион, 700 миллион ба секундына енді екеуін қосқанда? Так, так, так. Иә. Так, так, ал көрейік. Ал че-то мен ашқым келмей тұр ше. Сыртын қарап көрейікші, Нако, кел, қара мына жерін. Сенің базан нубский брейнроттар болатын шығар сенің базанда, өйткені қара, сенің базан Қане? онша емес қой. Ё-моё, Нако, ашқым келмей қалды ғой, е. Не істесем болады? Иә, сен Нако, базан ұтылсам сен сонда мен қате қазір берсең- ше, қазір мен ұтылып қалсам, не болады егер? Сен ұтылып қалсаң, сен Сэммидің дайындаған өте мықты сыйлығын ала алмай қаласың. У, достар, мен алуым керек Сэммидің сыйлығын ше. Ал көрейік, ал, бір, екі, үш. Ема! База, Нако, база. Сыртына қара. Хакер база дейді. Сыртына қара, ема, Нако, мына құйрығы. Сырты хакер. Мынау қандай брейнрот? Мынандай брейнрот бар ма, не? Укради брейнротта. Ё-моё, потолок қой мынау, е. Укради Ема, брейнротта Нако. мынандай брейнроттар бар ма, не? Жоқ, сыртын Артына өтірік қара. істеп қойған сияқты. Артына қара, Нако, мына жерге қара сен. Там ұтылдың ба? Жерде ма? Мойындашы, ұтылдың ба? Айтшы конкретно. Жоқ, сыртын өтірік істеп қойған сияқты. Эх, жарайды, жарайды, ал мойындамайсың ғой бәрібір, иә? Мойындамайсың ғой, иә, Жоқ. бауырым? Ол Жоқ. ашайық, ал. Е, ойбай, наны басып жатырмын ғой, қасқа. А, Нако, ал аштым, қайтадан аштым, ал қара. Сенде хакердің базасы. Еба! Мынандай брейнроттар бар ма? Маған қара. Мынаны қара, хакетти тойлетини нубини Йо. Кутинини дейтін брейнрот бар ма, 10 не? миллион секундта, 101, секретный еще, ема. Үш, е, мынау тілім Мынау- келмей қалды ғой, не мынау? 3 миллиард секундына береді стробери элефанто радиоактив мутациясымен. Ё-моё, Нако. Мына жақта қара, лассет комбинация бар. Бұндай брейнроттар укради брейнротта жоқ еді ғой. Мынау хакердің базасында неғып жүр бұндай брейнроттар? Қара, Нако, мысыққа қара. Мяул брейнроты, мяулдың шынайы өмірдегі брейнроты бар. Стробери элефанто шынайы өмірдегі түрі бар ғой мына жақта. Че там, не дейсің? Ал маған қараса, ал мынау не? Мына жақта 77 брейнроты. Йо, аркалеро, аркелер дейтін, 120 миллион. Че там? Оркалеро, оркелер. Мынандай брейнроттар укради брейнротта жоқ қой. Мынау болмайды ғой, Тимур. Ой, білмеймін енді. Тағы да Нако. ұтылып қалдың ба, не? Мен екі стробери элефантомен ұтылып қалдым ба, не? Давай, сен ұтылып қалдың ғой енді, мойындадың ғой ұтылғаныңды, иә? Конкретно, иә, мойындадың ғой. Жоқ, мойындамаймын мен. Давай былай істейік та, келесі А, қалай жолы жасаймыз? сен видео түсіресің ғой өз каналыңа, дұрыс па? Иә. Сол кезде менің оқырмандарыма өте мықты брейнротты подарить етесің ұтылғаның үшін. Мен мықты брейнрот подарить етемін ба? Иә, менің оқырмандарыма бірақ. А, мен қай брейнротты подарить етемін? Жүр, кеттік, айтам. Айт. Мен сенің оқырмандарыңа мына мариачи коразони дейтін брейнротты подарить етемін. Мен бұл брейнротты сенің көрермендеріңе подарить ету үшін менің де бір шартым бар. Айта бер, любой шартыңды орындаймын, Нако. Бұл енді қара, секундына 12 миллион беретін редкий мықты брейнрот қой. Сондықтан сенің көрермендерің осы видеоға 2500 лайк басу керек. Болды, менің көрермендеріме, менің оқырмандарыма бұл деген бар ғой, әшейін сән ғой орындау деген. Болды, келесі видеода күт, осы брейнротты менің оқырмандарыма бергеніңді отчет ретінде маған жіберетін боласың, түсінікті ма? Болды, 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 болды. Келістік, болды. Ал достар, біздің осымен біздің видеомыз аяқталды. Біздің Нако екеуміздің осындай керемет жарыс брейнротымыз сіздерге ұнаған болған болса, осы арнаға лайктарыңды басып, Наконың да арнасына кіріп, лайктарыңды басыңдар. Бұйырса, өте мықты видеолармен сіздерді қуантатын боламыз. Барлықтарыңа рахмет. Сіздермен бірге болған Абу Плей және Нако Плей. Достар, барлықтарыңа рахмет. Давайте. Давайте.